100% ауыл халқының мәселесін шешуге қаражат жетпейді. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантаров ел ішінде болашағы жоқ ауыл деп аталып жүрген елді мекендердің проблемасын жергілікті әкімдік реттеуі тиіс деп отыр. Пікірінше, министрлік әзірлеген өңірлік стандарттар жүйесі тек халық саны көп ауылдарға ғана арналған. Депутаттар болса елді мекендерді болашағы бар, жоқ деп бөліп қарастыру қылмыс деді. Әрі олар ауыл мен қала халқының әлеуетін теңестіруге бағытталған бағдарламаны мәслихат депутаттары әзірлеп, іске асырылуын қадағалау қажет деп санайды. Себебі жобаны дайындаған шенеуніктер ауыл халқына нақты не қажет екенін білмейді. Ал жұмысты жүйелі жүргізе алмаған әкімдер жұмыстан қуылуы керек. Елімізде ауыл мен қала арасындағы алшақтықты жоюға бағытталған бағдарламаның шарапаты бәріне бірдей тимейтін боп шықты. Яғни жоба тек халық саны көп ауылдарды ғана қамтиды. Бұл 3500 елді мекен, 7 миллион тұрғын деген сөз. Министр бағдарлама ауыл халқының 90% арналып отыр деді. Ал 700 мыңға жуық жұрт тұратын кішігірім елді мекендер мәселесін жергілікті әкімдіктер шешуге тиіс екен. Барлық 6-3 мың ауылдар туралы ойласақ, ол жалпы оған мүмкін қосымша бөлек бір бағдарлама керек болатын. Әйтпесе барлық сол мәселелер, осы барлық қаражаттар оған жетпейді. Енді әрине ол да жауапкершілігі облыстық әкімдіктердің жауапкершілігі болу керек. Олар ойлау керек сол ауылдар бойынша. Ал депутат Жигули Дайрабаев ауыл аманаты бағдарламасының іске асырылуына қарай облыс әкімдерінің рейтингін әзірлеу ұсынды. Кейбір деректерге байланысты қарасақ, 1450 ауыл жойылды. Оған кім жауап береді? 2000-ға жуық ауыл болашағы жоқ деп айтады кейбір сіздердің төңіректегі азаматтар. Ол деген сұмдық ол. Ол келешекте мына ауылдың болашағы жоқ деген қазақтың болашағы жоқ деп айтумен тең. Оны ашық айтуымыз керек. Сондықтан осы кепірлеріңізге байланыңыздар. Бұл кешірмес күнә. Болашағы жоқ ауылдар деген сөз тіркесі қайдан шықты? Бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, сіз өзіңіз министр ретінде болашағы жоқ ауылдар деген сөз тіркесінің өзі министрліктің жұмысын дискредитациялау, сол ауылда тұрып жатқан халықты дискриминациялау деп ойламайсыз ба? Егер бізде болашағы жоқ ауылдарға министрлік болашақ әкеп бере алмайтын болса, онда ол министрліктің кәсіби біліктілігі туралы сұрақ көтерілу керек сияқты. Абзал Құспанда мемлекеттік бағдарламалардың қаржыландыру жүйесін реттеу қажет деп отыр. Өйткені қазір қаржы ауыл санына қарай емес, халық санына байланысты бөлінеді. Салдарынан стандарттарға сай келмейтін елді мекендер ескерілмей жатыр екен. Мысал үшін 416 ауылдық елді мекеннің жартысына жуығын сызып тастап, Батыс Қазақстан облысының әкімдігі 223 ауылдық елді мекенді перспективный деп танып, амал жоқ жартысын ғана қаржыландыруға мүмкіндіктері жетті. Оның себебі, жаңа айтып отырмын, подушевой финансированияға байланысты. Сондай-ақ ауыл халқының проблемасын бағдарламаны әзірлеп отырған министрліктегілер жете білмейді дейді мәжілісмендер. Демек, қай ауылға не қажет, қандай мәселені шұғыл шешу қажет, оны жергілікті мәслихат ұсынуы тиіс. Ал істі әкімдік атқарат болмаса, әкім жұмыстан кеткен абзал. Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро.